Ал Калифорнияның Сан-Франциско қаласында әлемдік стартап жасаушы IT мамандардың басын қосқан ірі конференция өтті. Silk Road Innovation Hub ұйымдастырған орталық Евразияның павильонында 24 инновациялық стартап таныстырылды. Олардың арасында қазақстандық жобалар да бар. Қарыштап дамып жатқан технология саласында отандастарымыздың қандай жаңалықтары бар? Тілші тарқатсын. 10 мыңнан астам қатысушыны жинаған TechCrunch Disrupt конференциясы биыл Орталық Азия стартаптары үшін маңызды алаңға айналды. Орталық Еуразияны ақш нарығында біртұтас технологиялық аймақ ретінде ілгерілететін Silk Road Innovation Hub осы конференцияда ең үлкен павильонды ұйымдастырып, аймақтық стартаптарға жасанды интеллект, климат өзгерісі, медицина, қаржы салаларындағы шешімдерін таныстыруға мүмкіндік берді. Silk Road Innovation Hub Орталық Азияның 5 елі, сонымен қатар Әзербайжан, Грузия, Моңғолия және Түркияны біріктіретін әлемдегі жалғыз хаб дейді жоба негізін қалаушы. TechCrunch это самая престижная ежегодная технологическая конференция в мире. TechCrunch Disrupt-пен серіктестік біз үшін маңызды оқиға. Өткен жылы біз орталық Еуразиядан алғашқы серіктес болып 14 стартапты әкелдік. Және Сан-Францискода біздің аймақ туралы панельдік сессия өткіздік. Биыл 24 стартапты таныстырып конференцияда ең үлкен павильон ұйымдастырдық. Бір жылдың ішінде біздің хаб Кремний алқабында 80-ден астам резидентті жинап, 30 миллион доллардан астам венчурлық инвестиция тартты. Және 200-ден астам іс-шара өткізді. Оның астам қатысушы болды. Бұл көрсеткіштер өсуде. Бұл біздің аймақтың үлкен әлеуетін және Кремний алқабында оған деген қызығушылықтың артқанын көрсетеді. Қазақстандық жобалардың арасында балалар ойын-сау орталықтары мен дамытушы үйірмелерге жазылым сервисі, медицинадағы нанотехнологиялар мен жасанды интеллект қолданатын жоба, климат өзгерісі және ормандарды кесуге қарсы стартап, ақылды дауысты хабарламалар платформасы, нарықты жылдам зерттеуге арналған сарапшылар қолдайтын жасанды интеллект көмекші, сондай-ақ веб қосымшаларды орналастыруға арналған бұлтты платформа, автотұрақты оңтайландыруға арналған платформа, сондай-ақ автоматты прокторинг пен онлайн оқыту және білімді бағалау жүйесі. HR уже собеседование өткізбейді, а искусственный интеллект уже бәрі маңызды сұрақтарды кандидатқа сұрап береді. И екі интервью, жарты сағат босын, 20 минут босын, искусственный интеллект сұрағын сұрап, сосын арғарай сізге отчет жібереді. Орталық Еуразия павильонында Орталық Азиядан келген стартаптар түрлі инновацияларды ұсынды. Олардың арасында өзбекстандық жобалар да өз инновацияларын таныстырды. Олардың ішінде елдегі ең үлкен цифрлық экожүйе, электронды коммерция, жедел жеткізу, банк қызметтері, финтех және бизнес дамытуды ұсынатын сервистер бар. Фариза Жанғанаева, 24 KZ.